жаңадан бастаушыларға арналған балыға бұл, бұл мүлдем ашылмаған тақырып. Ермахан Құбаханұлы балық аулау жайлы барлық мақалалар мен бейне оқулықтарды көріп шығып, өзінің тәжірибесі жоқ екенін және көбінесе бәрі түсініксіз тілде екеніне көз жетті. Нәтижесінде адам неден бастау керектігін түсіну үшін тақырыпқа жақындай алмайды. Біз қазір енді Ерекең жаңадан балық аулауға шығып отырмыз дей, жолдан осыны машинасына мініп балық аулауға жетіп алайық десек, бұл да айтады мен де сол балық аулауға әуес қоймын дейді. Ерекең Тұран телеарнасының тұрақты көрермені мына қармақ сатып алып, сол қармақпен үйренсем дейді. Сол әуес қойдан қазір көрейік. Ереке, мен мына жерде қармақтарым бар. Біреуі мына мысалға мынау қалтқыма салып аулау беруге болады. Бұны көрейік. Мынау арнайы уже қалтқымен жасалған. Бүйтіп мынаға ілгіш ілесіз де, бұған кукуруз валисіз де, сосын аулай бересіз. Кім не деп айта берсін, балық аулау бұл қарапайым демалыс. Егер бұл қиын болса, өзен көлдер айналасында балықшылар көп болар ма еді? Мынаны ұстайсыз, ұстаңыз, қараңыз. Бірдей болу керек. Сосын былай қараңыз міне. Мынаны бүйтіп, мынау всегда былай тұрса алға қарай кетеді. Ал мынаны жапсаңыз, мынаға келіп ілінеді де өзі. Мына қармақты жинайды міне. Міне, міне қазір. Мына кішкене ішінде қаттылау, қаттырақ бұрау керек. Міне, міне көрдіңіз бе, міне қараңыз. Театр ілгіштен, ал балық аулау қармақтан басталады. Әуесқой балық аулау әдістерінің көпшілігінде қармақ бүкіл редуктордың негізі болып табылады. Алғашқы қадамдар үшін сізге қарапайым қармақ таяқшасы жеткілікті болады. Мынан біреуін алыңыз. Мынада несі тұр міне, көрдің ба, ілінетін жері. Осы ілгішпен іліп қойсаңыз, аузын ашып ал. И шетінен біреуін аласың да, қалғаны қалу керек. Бұл жерде неге запаспен аламыз? Балықтар жұлып алып кетеді, түбінде қалып кетеді. Қалай болып отыр, алдында отыр ма? Бұны карабин дейді. Неге ілеміз қазір? Мына ілгіші бар ма? Бар, бар. Шығады ғой мына арада, не? Шығады ғой. Мынаны бүйтіп іліп қоясыз, бүйтіп қайтып жауып қоясыз. Ана ине сияқты ғой, ана ілгек сияқты. Бүйтіп қоясыз да, мынаны жіберіңіз, мына қараңыз. Мына судың астына кетпей, кішкене жеңілдеу екен. Мына ауырлау ғой, нормал, не? Мынаны ашамыз қазір, мынаны. Ашамыз да былай өзіміздің тәсілмен жасап көрейік. Кішкене ауырлау болып тұру керек қой. Міне енді ұстап көріңіз, салмақ бар ма? Бар, салмақ. Мынау қазір міне тамақ дайындайды. Осыдан бір кусочек аласың да, анау тізетіп тұр ғой жаңа оралған, соған толтырасың. Ана инелерге пока кукуруз іліп қой. Қазір тамақ дайын болса, ана саламыз да бүйтіп лақтырайып күтіп отырамыз. Ол жердің астына түседі, жаңа балықтар келе ма келмей ма көрейік. Жаңа салдың ба? Жүгерілерді ілдің ба? Енді былай ұстайсың бұны. Былай мұны көрме, уже ауырлау. Мынау жабық тұрады, міне осылай ұстайсың, көтересің кішкене міне. Сосын мынаны ұстайсың міне былай. Сосын мынаны жібересің міне, мынау уже босатады бәрін. Катушка дейді. Мына қармақ қазір өзімен өзі алысқа қарай қара. Бүйтіп ұстайсың да, алысқа қарай
Сөйтіп мынан жабасында ол өзі мынаға өзі қайтып оралады дейді. Сон жай тартасың былай. Ана кішіне тартылып тұру керек те мына. Мына. Жіп. Саяздау жүр. Жағаларда балық бола ма, бола ма, қандырып жүрген бір балықтар болса қазір ұстап аламыз. Сосын мына біраз тұрамыз. Мынаның ішінде. Ha, böyle alt biriniz. Ne kada, ne o şirke kada. Gördünüz mü? El eskide yine de görmüyor kaldım ben. Ceyli yap, cana taslayan ciddi gördünüz mü? Gördünüz mü? Mene mene el kişi mene kirledir mene mene. Ol görünmüyordu ol. Bizde ciğer su tüvündeydi ol. Biz kez ana ağzı kılaktıramızda kez sonra içine balıklar. Kilima деген ой ғой, мені қараңыз. Мені қараңыз. Әлі біздің азығымыз әлі тарқап үлгермепті. Мына ажырат жіберіңіз, мына екеуі, мына екі қармақ екі шетте тұрсын. Енді мына бітіп жоғары көтеріңіз, ұстаңыз. Енді соны қысыңыз, мынаны жіберіңіз. Ә. Мынаны ұстаңыз қайттырақ. Енді менің басымнан көтеріңіз. Мына қол жіберіп қаласыз қазір. Ал. Ха. Кет. Жоқ, болмады. Сіз алыс қалақтырмаңыз. Мына жина енді. Ана жауып қой. Аха. Тарта бер, өзі жиналады, ха. Әкеле бер, әкеле бер. Әкеле бер, шыны. Тағамның дәмі. Қазір міні-міні. Көрдің бе? Көтере бер, көтере бер, көтере бер. Доминго арнайы сөйтіп тоқтап тоқтап сөйтіп оны жыл болмас үшін да мына тазалап жіберейік. Ана қоқыстың бәрін жинап алып келіпті ғой. Так, мынауымыз тұр, мынауымыз тұр, мынауымыз тұр. Тамағымыз бар. Енді түсіндің ғой, кішкене көтер. Ана неге дейін жетсін. Болды. Ұстам мынан. Мынаны жібер. Көтер, көтер, қатты, қатты көтер. Өзі кетеді. Болды. Енді әуелете балшыққа өзі бір. Болды. Өстіп өсіп үйренеміз. Мен де ереке өстіп өсіп үйренгем. Міне, мынаны ақсам өзі ақ келеді да мынаға. Бүйтіп жинап жинап аласыз жаңа. О, анау шөптің бәрін жинап жатырмыз ғой біз. Жоқ па еш нәрсе? Міне қараңыз. Қазір ол да. Былай ұстайсыз, мынаны жібересіз былай. Болды, сосын мынаны басып қоясыз да, мынаны кішкене тартасыз былай. Кішкене тартылып тұр. Сосын мынаны бүйтіп қойып қоясыз. Болып тұра беремін. Әуесқойлардікі осындай. Сізді ертең осындай балыққа шыққан кезде өсіп аулайыншы деп бәрі тәсілді біліп аласыз. Ана жігіттердікі қараңыз. Олардікі мүлдем басқа. Ол енді кәсіби. Кәсіби. Жүріңіз көрейік олар не істеп жатыр екен. Шыққан еді уже қанша рет шығып жатырмын дейді. Бірақ әлі үйрене алмай жүрмін. Мына тәжірибемен келеді ол бәрі. Ереке, қанша болды сіз балық аулауға әуес болып жүргеніңізге? Бір реті келмей жүреді. Міне бүгін бір реті келді. Кәсіпқой балықшылармен келдім ғой жағалауға. Ең бір жаңа бастамасын көріп алғыңыз келіп жүреді. Бүгін сондай сәтті шығып отыр ғой. Қармақтарынан келген балықтар әленіп, осы табиғи
табигаттын аясында демалып жүрөбүз. Я алыска баруунун да кажети жок, өзүбүздүн да табигат кең байтак Казакстанымыздын табигаты кандай? Ушунун аясында өзүбүз туризмди өшүрүп, ушундай туран телеарнасы менен бирге боло берейик. Балык аулоого чыгыңыздар. Кичинтайдан үлкөнгө дейин, жасыңызга, кәриңизге, бәриңизге балык аулоо осылай басталады. Оқыңыз, көріңіз, тәжірибе жасаңыз және балык аулаңыз. Балық түрлімей, балық тұтылмас. Ана, ашып саласың ба? Құрметті көрермен, енді сіз үлкен балық аулау әлеміне алғашқы қадам жасадыңыз. Ниетіңіз бен сіздің олжаларыңыз арасында тек сіздің тәжірибеңіз ғана бар. Сондықтан қажетті киім киіңіз, өзіңізге ұнайтын балық аулау қармағын таңдаңыз, өзіңізді рухани қаруландырыңыз және өмір бойы сізбен бірге болатын осы сүйікті ісіңіздің есігін айқара ашып еніңіз. Ескерту. Балық ілмектерімен абай болыңыз. Олар сізге зиян тигізіп қана қоймайды, денеңізге кірсе жарақатты жою қиын. Лақтыру кезінде және балықты ілгектен шығарған кезде абай болыңыз. Балықты аулауға лицензия керек. Балық аулауға арналған жабдықтар: қармақ бау, шыбық, катушка, сызық, ілмек, жем, салмақ, қорғасын салмағы, өлшеуіш, жемді балық торы. Сізге бұл керек. Өзіңізді әрдайым жаттығуға ынталандырыңыз.